Қызылорда облысын жарықпен қамтамасыз ететін нысандарда былтыр 400 рет апатты жағдай орын алған. Ұйтқыған жел соқса не жаңбыр жауса Қызылордада жарық өшетін әдеті бар. Себебі электр желілері әбден тозған. Көрсетілетін қызмет әзірге сапасыз болғанымен сәуір айынан бастап өңірде электр энергиясының құны қымбаттағаны белгілі. Осы орайда табиғи монополияларды реттеу агенттігі журналистерге баспасөз турын ұйымдастырды. Энергетика саласының мамандары өздеріне жүктелген инвестициялық міндеттемелердің орындалу барысымен таныстырды. Мәселен, Наурыз саяжайы аумағындағы қосалқы станса көп кешікпей қайта жаңартылмақ. Бұл нысан Талдыарал, Ақжарма елді мекендері мен Қызылорда аумағындағы саяжайларды электр энергиясымен тұрақты қамтамасыз етуді көздейді. Сондай-ақ жеті аудан орталығы мен Жақсы Қылыш елді мекенінде бас аяғы 77 шақырым электр желілерін жаңарту жоспарланып отыр. Осы 2013-2015 жылдарға жасалынған жоспарлардың бәрі толығынан іске асқан жағдайда біз қалалық желілердің жақсарады, халықты қамтамасыз электр энергиясын қамтамасыз етеміз деп сенім білдіремін. Инвестициялық бағдарлама қабылданғаннан кейін оның орындалуы әр жыл сайын біздің бақылауымызда болады. Ол кісілер есептерін тапсырып отырады, біз тексеріп отырамыз. Егер де инвестициялық бағдарлама орындалмаған жағдайда тариф төмен түсіп, ал мекемеге шара көрінетін болады.